Өзгеде тақырыптарға ойыссақ, қарты бар ел, қазыналы ел. Ақтоғай ауданының құрметті азаматы, еңбек ардагері Болат Уәлитов атамыздың үйінде думан той. Себебі бәйбішесі Алтын Сара апамызбен бірге шаңырақ құрып отасқанына 55 жыл толып отыр. Өнегелі отбасына барып үлкендердің батасын алып қайтқан тілшіміз Әйгерім Тоқпанқызы жалғастырады. Болат Уәлитов 1938 жылы Мүткенов ауылында дүниеге келді. Ата-анасынан ерте айырылған ақсақал балалар үйінде тәрбиеленеді. Жастайынан оқуға құштар Болат ата 10 жылдық мектепте білім алады. Әкем 41 жылы соғысқа кетіпті. Шешем 53 жылы әрке болып жүріп, сауыншы болып жүріп қайтыс болды. Одан кейін ініміз екеуміз Шолат деген інім болды, екеуі ағалында екеуміз болдық. Бізді детдомға тапсырды. Сол детдомда мен қалмай оқып, сол 10 жылдықты бітірдім. Сол мен оқуды оқып, доканса бітіріп, содан кейін 58 жылы бітірдім. Ақтоғай, одан қазіргі Ақтоғай бұрынғы көбіш болған біздің кезімізде. Одан кейін Краснокутск болды ғой. Содан әскерге кеттім. 58 жылы оқу бітірісі менен. Бакуде служить еттім Әзірбайжанда 3 жыл. Отан алдындағы борышын өтегеннен кейін бұрынғы Целиноград ауыл шаруашылығы институтына оқуға түседі. Сол оқу орнында бәйбішесі Алтын Сара апамызбен танысып, отау құрады. 67 жылы 11 ноябрьде жеңгеген екеуміз кездесіп, үйлі болдық. Ода міне 5 баламыз бар, 4 қыз, 1 ұлымыз. Сол 5 баладан 12 немере бар қазір. Өмір бойы чесіне енді адал жұмыс істедім үкіметке. Жауымнан келгенше өтірік айтпайтынмын. Не бар болса жоқ болса шынын айтатынмын халыққа. Сол сияқты біз ойлаймын жастарға қазір. Қазір жастардың көбі ақша деп көбірек қуып кетті жаман жерлері. Ақшаға қарамай халыққа жұмыс істеу керек шамасы келгенше адал. Сонда ғана дұрыс адам болады. Өтірік айтпау керек. Ешкімді алдамау керек. Ешкімді қараламау керек сырттан. Атамыз көп жылдар бойы Ақтоғай ауданының гүлденіп дамуына үлес қосқан жандардың бірі. Ауданның бас зоотехнигі болып адал еңбек етті. 2003 жылы зейнеткерлікке шығып, ауданның қоғамдық жұмысына белсенді араласады. Қолында ұстап тұрған алғыс хаттары мен мадақтау қағаздары соның дәлелі. Қазір 80-нің сеңгірінен асқан ақсақал Алтын Сара апамызбен бірге немерелерімен уақыт өткізеді. Кітап оқып, бос уақытында шахмат ойнайды. Мерейлі отбасының бақыт кілті сыйластық пен сабырлықта, дейді Алтын Сара Бесенбаева. 55 жыл отастық, ол кезде жас болдық, іштеме ойлағымыз жоқ. Жүре бердік, бірімізді біріміз сыйлап, осының үшін бірімізді біріміз сыйлап жүреміз. Ұрыс керіс жоқ үйде. Отағасы не айтады, соған көніміз, ол мен айтсам, ол көнеді, сонымен жүре береміз. Ұрысатын бақытта болған жоқ бізде. Ол жұмыста таңертең келеді, кешке бірақ келеді, балалар уже ұйықтап жатады. Мен таңертеңнен кешкен тұр жұмыста жүремін, балаларым бар. Болат атамыз бен Алтын Сара апамыз ұлын ұяға, қызын қияға қондырып отырған үлгілі де өнегелі отбасы. Ұрпақтары қаржы, заң, педагогика саласында ел игілігі үшін еңбек етіп жатыр. Әйгерім Тоқпанқызы, Алексей Михедов, Ертіс Ақпарат.